Ибрагимова с Айжан Ходжабековой. В то же время Владислава Кухта против Сании Султан-Кузе. Уважаемые друзья, сейчас вы видите олимпийского чемпиона, обладателя кубка Вэла Баркера из Узбекистана. Одного из самых знаменитых боксеров. И на этом турнире Хасанбой Дусматов. Его приезд дорогого стоит на самом деле, и поэтому, конечно же, хотелось бы посмотреть на бокс в его исполнении, друзья. Я 2016 жылғы олимпиада ойындарының ең үздік боксшысы Хасанбой Дусматов. Елімізге алғаш рет келіп отырған жоқ. Президент кубогында да бірнеше мәрте бақ сынаған болатын. Бүкіл әлемдік бокс сериясында да елімізге келді. Енді осы жеңіл салмақта әлемдегі ең мақты бұлғар бұлғап шеберлерінің бірі Хасанбой Дусматов бірінші айналымда бос болды. Алғашқы жекпе-жегі осы турнирдегі, ал оның қарсыласы үндістандық Нутай Лалбиакима. Бірінші жекпе-жекте 5-0 есебімен тайландтық Тани Наринрамды ұтқан болатын. Көрейік енді Дусматовтың дәл қазіргі бабы аяқ алысы қалай екен. Былтыр Гамбургтегі әлем чемпионатында күміс медаль иеленген болатын. Финалда кубалық боксшыға есе жіберді. 49 келде мықты боксшылар жеткілікті. Соның бірі, көш басында қысылса Хасанбой Дусматов десе қателеспейтін шығармыз. Жомарт Ержан бар әлем чемпионатының қола жүлдегері. Теміртас Жүсіпов бар. Қазақстан құрамасында тағы бір боксшымыз. Осындай турнирлерден шеберлігін шыңдап тәжірибесін әбден толықтырып шықты деп айтсақ болады. Хасанбой Дусматов қазір үндістандық боксшы лайықты қарсылық көрсетуде. Өте жылдам Хасанбой Дусматов. Қалай сытылып шығып кетті қарсыласының шабуылынан. Үндістандықтың да шында да мықтыны мықты деу керек. Дусматов әлемді мойындатқан боксшы. Бірақ соған қарсы қазір үндістандық бұлғар қолғап шеберде лайықты қарсылық көрсетуде. Қаймықпайды, шегінбейді, алға ұмтылуда. Бірақ шеберлігі сәл пәл жетпей тұрғанын байқап отырмыз. Төреші араша түсті бұл жерде және бірінші раунд аяқталды. Асапой 25 жаста. Бокс астана не выжал.
Жақындығына Ресейде турнирге қатысып келген болатын. Өзбекстандық боксшылар бірден осы Астанаға аялдады. Президент кубогына бірінші нөмірлі боксшыларын алып келді. Негізінен әрине Рио Олимпиадасынан кейін біраз боксшылары Өзбекстан құрамасының кәсіпқой боксқа ауысып кеткен болатын. Ал кейбірі осы әуесқой бокста да, кәсіпқой бокста да қатар бағын сынап жүр. Сонымен екінші раунд. Екінші раундта Рене Дусматовтың басымдығы байқалды. Жаман емес, қазір үнді боксшысы. Екінші раундта, алғашқы раундта қателіктерінен қорытынды шығаруға тырысып жатыр. Мінекей мына бір соққысы тимей қалды, қолы жетпей қалды. Досматовты тығыншықтай, кіп-кішкентай боксшы деп жүрсек, үндістандық одан да тапалы екен. Бір соққысы нысанаға тиген жоқ бұл жерде. Екінші раундта екі боксшының қорғанысы өте мықым. Сауысқандай сақ. Және қанша шабуылдап жатыр, бірақ екінші раундта бір тура тиген соққылары өте аз. Дөп тиген соққылары. Жаман емес, сол қолмен ұрған соққысы құлақ шекеден тиді. Дусматовтың құлақ шекесіне. Екінші раундта өте жинақы. Жинақы жүр. Үндістандық боксшыны айтып отырмыз. Бұлай болмайды енді. Төреші ажыратып жіберді екі боксшыны. Бір-бірін сағынысып қалған секілді. Көптен бері көрмей. Дусматовтың осы бауырдан ұратын, бүйірден ұратын соққылар өте қауіпті. Тамаша, тамаша қазір үндістандық боксшы. Бір соққыға бір емес бірнеше соққымен жауап қатты. Және қорғанысты да өте күшейткен екен. Екінші раундта есе жіберген жоқ, ол анық. Нутлай Лаубиаккима үндістандық боксшыны таныстыруда қазір. Енді халықаралық аренада анау айтқандай табысы жоқ. Индияда өткен, үндістанда өткен үндістан ашық чемпионатында 2018 жылы қола жүлде алған екен. Соңғы жетістіктерінің бірі. Мінекей, мына тұста тамаша сол қолмен ұрған соққысы дөп тиді. Және қорғанысты тастай қылған. Екінші раунд тең дәрежеде өтті. Тіпті сәлде болса үндістандықтың басымдығы болды деп айтуға да болатын шығар. Енді үшінші раундты көрейік. Ал бірінші раундта Дусматов қарсыласынан алда болған. Ал қазір Дусматов бұл раундты өте қарқынды бастады. Тамаша.
Енді боксшыда бет қаратпай қазір алға ұмтылуда. Оң солды. Қос қолменде соққылар өте салмақтары жеңіл болғанмен соққылары осал емес. Екі боксшының да не бел кетеді, не белбеу кетеді деп шыққан секілді үнді боксшысы. Олимпиада чемпион мен әлемнің ең үздік боксшысымен шығып жатырмын деген ешқандай да ойды санасынан мүлдем алып тастаған секілді. Тамаша, осылай шығу керек. Қорықпау керек, қаймықпау керек. Шемерлігі сәл кемшіндеу болғанымен жігерінің арқасында, мінезінің арқасында қазір берілетін емес белгілі танымал боксшыға. Мінекей. Қайсалатын емес тіпті. Шықшыттан тамаша түйіп кетті қазір. Ал Дусматов мұндайды күтпесе керек, мұндай қарқында. Жанкерлердің барлығы қазір үндістандық боксшыға қолдау көрсетіп, қошемет білдіріп отыр. Бірақ енді Хасанбой Дусматов бен біздің боксшыларымыз шықса деген тілегіміз бар алдағы жекпе-жектерде. Жомарт Ержан, немесе Темірташ Жүсіпов. Оған жеткізер мекен үндістандық боксшы. Мінекей үнді боксшыларда өз командаластарына қолдау көрсетіп жатыр. Алдағы Азия ойындарында ойлай беріңіз, бәсекелестік өте, өте күшті болмақ. Үнді боксшылар да жүлдеден үмітті бұл салмақта. Қазақстан бар, Өзбекстан бар. Сонымен үшінші раунд аяқталуға жақын. Тағы да алға ұмтылды. Үндістандық боксшы бір-екі соққысын дартып үлгерді. Енді боксқа қарағанда осындай бендесу өнеріне ұқсап кетіп жатыр. Бұл жекпе-жек көбіне көрейік енді. Қалай дегенде де жігер мінезді боксшы екен. Лалбиякиама Нутлай. Ал Хасанбой Дусматов бір бармағын бүгіп қалғандай әсер қалдырды бізге. Және үндістандық боксшы жеңіске жетті. Есеп 4-1 болды. Әсіресе үшінші раундта Дусматовқа біраз қауқар көрсетіп қана қоймай тығырыққа тіреді. Дусматов бір бармағын